Меркурий. Меркурий жылдам ғаламшар. Ол күнді 172 км/сағат жылдамдықпен айналады. Жерден 3 есе тез. 2004 жылы жіберілген мессенджер зонды әлі күнге дейін Меркурийдің орбитасында зерттеу жүргізуде. Ең қызығы, кейбір мәліметтер бойынша ол бұрын шолпанның серігі болған. Бірақ қатты соқтығысудың себебінен оны басқа орбитаға лақтырып жіберді. Шолпан. Атмосфера қысымы жерден 90 есе көп. Бұл ғаламшардың бетінде жүру мұхиттың түбінде жүргенмен бірдей. Ең көп жанартау осы ғаламшарда. Жанартаулардың жалпы саны 1600-ден асады. Шолпанның серігі жоқ. Шолпанда желдің жылдамдығы 725 км/сағатқа дейін барады. Ең қызығы, шолпан барлық ғаламшарлар айналатын бағытқа кері айналады. Жер. Жердің күнді айналатын жылдамдығы 107.826 км/сағат. Ғаламшарымыздағы ең құрғақ жер құрғақ алқаптар, Мак-Мердо. Бұл шөл далада 2 миллион жыл бойы жаңбыр жауған жоқ. Ең қызығы, жердің қазіргі орналасу аймағы дәлме-дәл көрсеткіш. Егер жер күннен сәл ғана алыс немесе жақын орналасқан кезде тіршіліктің өмір сүруі мүмкін емес еді. Марс. Марста тұрған адамның салмағы 2,5 есеге дейін жеңілдейді. Марс күн жүйесінде ең ірі тау массивіне ие. Оның ең үлкені Олимп сөнген жанартауы. Биіктігі 27 шақырым болса, диаметрі 550 шақырым. Ал Маринера аңғары ұзындығы 4,5 шақырым, ені 60 шақырым. Ал тереңдігі 7-10 шақырымға жетеді. Ол күн жүйесінде ең үлкен каньон болып саналады. Ең қызығы, ертеректе Марста судың мөлшері біршама көп болған. Алайда ол кей беймәлім құбылыстарға байланысты жоқ болды. Оған дәлел қазіргі кездегі ғаламшарлар бетіндегі қалған өзендердің сағалары. Юпитер. Бұл ғаламшардың тартылыс күші жерден 2,5 есе көп. Салмағы 100 кг адам, Юпитерде 250 кг болады. Қазіргі уақытта оның 79 серігі белгілі. Ең үлкені Ганимед деп аталады. Оның көлемі Меркурийден үлкен. Юпитердің серігі саналатын Титанда сұйық элементтер кездеседі. Бірақ ғалымдар мұның су емес екеніне сенімді. Ең қызығы, күн жүйесіндегі барлық ғаламшарлар Юпитерге сыйып кетеді. Сатурн. Сатурнда болатын дауылдардың жылдамдығы 1800 км/сағатқа дейін жетеді. Сатурн өмір сүру үшін жарамсыз. Дегенмен, оның серігі Энцеладта тірі ағзалардың болуы мүмкін деген болжам бар. Сатурнның солтүстік жарты шарында 6 бұрышты дауыл ойнап тұрады. Алайда оның неліктен 6 бұрыш екендігі ғылым үшін үлкен сұрақ болып тұр. Ең қызығы, егер Сатурнды суға түсіретін болса, ол су бетінде қалқып жүретін болады. Себебі, Сатурнның орташа тығыздығы судың тығыздығынан шамамен 2 есе аз. Уран. Уранның түсі көкшіл жасыл болып келеді. Уранның серіктері Аберон мен Титания атаулары Шекспирдің жазғы кештегі ұйқы комедиясымен байланысты. Ең қызығы, ғаламшар атмосферасынан метан бұлты табылған. Нептун. Нептундағы дауыл күн жүйесіндегі өзге ғаламшарларға қарағанда әлде қайда қуатты. Оның жылдамдығы сағатына 2000 шақырымды құрайды. Нептун ең суық ғаламшарлардың бірі. Ең қызығы, Нептун өзінің суық ғаламшар екендігіне қарамастан, күннен қабылдаған жылуынан көп энергияны өзінен бөліп шығарады екен. Ғылымға бұл жұмбақтың шешімі әлі күнге белгісіз болып тұр. Плутон. Плутон біз ойлағандай күн жүйесінің негізгі ғаламшарларының бірі емес. Оны 2006 жылы халықаралық астрономиялық кеңес ұзақ пікірталастан кейін ең кіші ғаламшар атағынан айырды. Ол бүгінгі күні ергежейлі ғаламшар деп мадақталған. Ең қызығы, Плутон Уран ғаламшарының қозғалысы арқасында табылған.